Нер. Жүк тасымалына бірыңғай тариф енгізілмек. Еуразиялық альянс елдерінде транзиттік тариф ішкі тарифтерден 4 есе жоғары болғандықтан кәсіпкерлер импорттық-экспорттық тәртіпте жүктерді тасымалды арқылы жасырын транзит схемасын қолданады. Айталық, жыл сайын Қазақстан темір жолы аталмыш тәсілдің себебінен 16 миллиард теңгеге жуық кірістерін жоғалтып отыр. Осыған сәйкес жүру жолында тиеп түсіруді, көлік түрін ауыстыру рәсімін қамтитын жүк транзиті ұғымы енгізіледі. Сондай-ақ тасымалдаушы жүкке арналған құжаттарды қарау құқығына ие болады. Бірақ жаңа нормалар жүк жөнелтілушілерге транзиттік тариф төлемінен құтылуға жол бермейді. Енді бұдан отандық кәсіпкерлер не ұтады? Жүк тасымалмен айналысатын компанияларға қандай пайдасы бар? Осы тақырыпты студия қонағымен талқылаймыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Студияға келгеніңізге алғыс айтамын, уақыт бөліп, сұхбат беру келіскеніңізге мың рахмет. Сонымен, бұл нені білдіреді? Осыдан бастайықшы. Бұл бар ғой, негізі бір үлкен мәселен білдіреді. Ең бірші мәселесі, мұна шетелдік, енді Евразиялық одақтың мүшелері, қазақстандық кәсіпкерлерге, егер олардың территориясы мен жүктер тасымалдайтын болса, олардың тарифтері қазақстандықтарға, қазақстандық ішкі тарифтермен салыстырғанда 4 есеге дейін көтеріледі екен. Сондықтан біздің тауарларымыздың шетелге барғанда, тіпті Евразия одаққа немесе ЕСНГ-ге барған кезде, біздің тауарлардың бағасы көтеріледі, сондықтан олар жаңағы нарыққа қабілетсіз болып кетеді, бағаларын көтеріледі. Мысалы, егер көмірді айтатты болса, біздің жалпы бір жылда 3 миллион тонна көмір Қазақстаннан шетелге кетіп отыр. Оның примерно 15 миллиард теңге біздің кәсіпкерлерге убыток. Шығын келдіреді. Мына ферросплав дейміз ғой, ферроспавтың мысалы ішкі тарифпен төлегенде 600 мың теңге төлейді бір вагонға, ал ресейдің тарифпен төлегенде 1 миллионнан асып кетеді екен. Көрдіңіз бе, бұл біздің кәсіпкерлерге өте тиімсіз нәрсе. Бұл өте күрделі мәселе. Өйткені мына Евразиялық одақ болғаннан кейін тарифтері бірдей болу керек жалпы мемлекет осы одақтың мүшелерге. Бірақ ол өкінішке орай олай емес екен. Көрдіңіз бе, енді басқа елдердің, тіпті Евразиялық одақтың мемлекеттердің кәсіпкерлері Қазақстан арқылы тауарларды мысалы Қытайға тасый ма, немесе Қытайдан тасый ма, олар біздің транзиттік тарифтердің айналып құтылудың жолдарын, тәсілдерін тапты. Жаңа өзіңіз айтқандай, 16 миллиард. 16 миллиард шығын келеді екен біздің бюджетке. Өйткені бюджетке мысалы Қазақстан темір жолы монополист сол ғой. Ал Қазақстан темір жолы қазір бюджеттен жыл сайын примерно бір 30 миллиард теңге субвенция дотация алып отыр. Көрдіңіз бе, егер осы мәселесі заңға енгізілетін болса, егер осы Қазақстан ішінде қолданылатын болса, онда әлбетте ол бюджетке де, Қазақстан темір жолға да ол үлкен қомадай ақша қаржы алып келеді. Ал негізі ішкі кәсіпкерлерге, егер Қытайдан Ресейге тауарларды апармайтын кәсіпкерлер болса, оларға ешқандай жаңағы қиыншылық кедергі келтірмейді. Бұл тек қана жаңағы транзиттік тарифтен қашып құтыла алатын шетелдік кәсіпкерлердің жаңағы олардың іс-әрекеттерін доғару үшін жасалып отырған нәрсе. Енді кей кәсіпкерлердің пікірі бойынша бұл қадам отандық тауар өндірушілерді қолдайды дейді, қолдау жағынан. Қолдайды, өйткені расында қолдайды. Енді мысалы ресейдікші, бұны былай деп айтуға болады. Наш ответ Чемберлен дейді ғой. Орыстар мысалы, біз Қазақстандық кәсіпкерлер үшін тарифтерді қалай көтереді, дәл солай бізді сондай әрекетті жасап отырмыз. Ответный ход деушімет, өзіміздің адекватный жауабымыз ғой. Сондықтан бұны негізі бұрыннан істеу керек еді. Ал бұдан да бұрын, негізі оң бүйректің бұрыдың орнына бізді сол бүйректің сирақ шығарады ғой. Негізі осы тарифтер мәселесін бұрынғыдан бері Евразиялық одақ комиссияда көтеру керек еді. Мүмкін көтеріп жатқан да шығар. Бірақ шешім әлі сол бір жатас, әлі сол бір тас болып отырды. Негізі осы мәселесін президенттер ма, үкімет басшылары ма осыны нақты нүкте қою керек осыған. Бүкіл проблемасы осында болып тұр. Бізбен дәл қазір осы қордаланған мәселелер туралы телефон байланысы арқылы байланысқа шығып тұрған кәсіпкеріміз бар. Мұхан Сейтқарымұлы. Ассалаумағалейкум.
Жалпы жүк тасымалына қатысты, сіз кәсіпкер ретінде қандай мәселелерді көріп отырсыз? Бізде біз оның түршілі одағының қиналатын жағдайы, ол мысалға бізде Өзбекстан арқылы транзиттік жүк тасымалдау. Транзиттік құны өте жоғары. Мысалға, мысалға етін дейдетін болсақ, бізде Қостанайдан осы жаңағы Сарыағашқа дейін баратын ішкі тарифіміздің құны бір 2000 шақырымдай жерге барғанымен бір 30 доллардай болатын болса, ал Өзбекстан арқылы 300 километр өтетін транзиттің өзіне құны сондай 30 доллар болып тұр. Ол біздің өнімге, тек қана біздің ғана емес, басқа да қазақстандық өнімдерге де өте ауыр деп есептеймін, себебі ол біздің бәсекеде ығыстыруымызға алып келіп жатыр. Себебі қазір Өзбекстандық ұн өндірушілер ол жерге бізден бидайды Өзбекстанға алып келеді, өздерінің тарифімен транзит төлемей осындай мүмкіндіктерін пайдаланып біздің тауарлар бәсекеге бәсекеге түсе алмай жатыр да, төмендеп жатыр шын айтқанда. Осы мәселені бізге ауқымдығып бір шешім табылса деген өтініштер бар. Енді тариф... Одан да басқа майда мәселелер, мысалға бізде ұн өндіретін ұнды андай жабық вагондармен Қазтемір транс тасымалдайды, ал бидайды Автотранс тасымалдайды да, өзі арнайы бидайдың вагондарымен. Солардың екеуінің арасында бір координация да керек, себебі біреуі жеңілдік беріп жатса, ол да бізге қатты әсер етеді. Мысалы қазіргі кезеңде мынандай жағдай болды, Автотранс вагондарын беріп жеңілдік беріп жатыр да тасымалдауға, арзандатып жатыр өзінің жаңағы тасымалдауға. Ал бұл кезеңде Қазтемір транс әлі ондай жағдай жасамай жатыр. Осындай қарама қайшылықтарды ол да біздің бәсекелік үстігімізді төмендетіп жатқан жағдай болып тұр. Осында бір ұйғастыру керек. Одан бөлек жаңағы айтып отырған Қытайға баратын контейнерліктерді пайдалану үшін онда мысалға бізде Қарағандыдан ба, Қостанайдан ба жаңағы ұн өндірушілер ұнын тартып артатын болса, ең біріншіден жаңағы сол өзінің складынан рұқсат беру, параграф дейді оны теміржолшылардың өзінің тілімен сол ашу керек деп, сондай рұқсат берсе, сосын жаңағы қытайлықтар мысалға олар өздерінің территориясында өткен заттарға контейнерге тағы да субсидия береді, азайтады да. Сол сияқты бізге де сол Қостанай болсын, жаңағы Қарағанды болсын, Шымкент болсын, қай жерде ұн өндірушілер контейнерге артатын болса, оған да сол жаңағы шекараға дейінгі бір тасымалдағанға жеңілдіктер беріп жатса, ол дамытады деп ойлаймын. Ертеңгі күні ол жаққа олардың да нарығына шығады ұн өндірушілер. Мұхан Сейіткәрімұлы, көп рахмет. Иә, өзекті тақырыптардың бірі. Шынымен Қытайға қатысты, иә, Қытайға қатысты өзінің нақты бір талаптары бар. Сонда шешу жолы бар ма екен экономист ретінде? Енді Қытай үлкен не ғой, держава ғой, олармен саудаласуға, мысалы немесе олармен текетіреске келуге біздің Қазақстан экономикасының шамасы келмейді. Бірақ дегенмен Мұхамбет жаңа жігіттің есімі Мұха өте дұрыс айтып отыр, өйткені мемлекет тараптан егер біздің кәсіпкер тауарларын өндірушілерге теміржол саласынан бір жеңілдік жасалатын болса, онда әрине біздің бәсекелестік қабілеттігі олардың қабілеттігі көтеріледі екен. Ал жалпы негізі дұрыс айтып отырмын, өзбекстандікі болсын, ресейлік тариф болсын, олардың біздің тарифпен салыстырғанда транзиттік шетелдік кәсіпкерлерге бірінші есе несі қымбат. Сондықтан осы мәселесі мен жаңа айтқанда, ол тек қана мына президентпен немесе үкіметтің арасында шешіммен келісіммен шешуге болады. Басқа жол жоқ оған. Енді осы орайға сәлден кейін қайтып ораламыз. Осы орайда негізі Қазақстанда жүктер көбіне қандай көлікпен тасымалданады екен? Осы сұраққа жауап іздеген редакция мынадай қызық статистиканы тапты. Жалпы 4 миллиард 104 миллион тоннаның жүгі республика аумағында тасымалданыпты. Бұл
әзірге 2018 жылдың қорытынды сандары. Сөйтсе, 2017 жылмен салыстырғанда жүк айналымы 4.8%-ке артыпты, автокөлік тасымалының үлесі 83.4%-ке тең. Теміржол көлігі арқылы жүктердің 9.169% тасымалданған, яғни 398 миллион тоннаға жуықтайды. Өзге де тасымал құралы арқылы 0.107%-ға жақындапты. Жалпы жүк айналымы 596 миллиард тонна шақырымды құраған. Соның 283 миллион тонна шақырымы теміржол көлігіне тиесілі. Осы тұста терминдерді ажыратып алған абзал, яғни тасымалданған жүктер бұл көлікпен тасымалданған жүктердің тоннадағы саны, ал көліктің жүк айналымы жүктерді тасымалдау бойынша көлік жұмысының көлемі ол тонна шақырыммен көрсетіледі. Тасымалданатын жүктің әрбір партиясының салмағы оны тасымалдау қашықтығына көбейтудің сомасы ретінде айқындалады. Жаңа негізгі тақырыптардың біріне оралсақ, осы Қытай демекші аспан асты елі біздің өнімдерді аларда нақты бір талаптарға сүйенеді екен. Мысалы, астықты тек солтүстік өңірден тасымалдайды. Бұл біздің өндірушілерді тығырыққа тіреп отыр екен. Бұл туралы бізге Кемелхан Смағұлұлы айтып берсін. Қазақ-Қытай кәсіпкерлер қауымдастығының президенті Алматыдағы студиядан сәлден кейін қосылады. Қазір техникалық ақауға байланысты қосыла алмай отырмыз. Жалпы жалғастырсақ, сондай-ақ жаңағы хабар барысында жүк транзит ұғымын енгізу көзделіп отыр. Бұған көз қарасыңыз? Дұрыс қой. Әрбір жерде өз нақты, бұл жерде ашықтықты білдіре ме бір жағынан? Бұл жерде енді ашықтық білдіретін шығар, негізі сөзімна енді мен ойымша мына Қазақстан темір жолының ішінде өзінің коррупциялар жаңағы жемқорлық схемалар болуы мүмкін. Сол олар мына кәсіпкерлер болсын ба, немесе сол теміржолдың лауазымды шенеуніктер болсын ба, осыны пайдалана отырып осыған жол беріп отыр. Жаңа өзіңіз айтқандай мына нені ауыстыру, жүкті тиіп түсіру, көліктің түрін ауыстыру, иә, ол мысалы оларсыз істей алмайды ғой. Өйткені әр вагон ресейден болсын ба, беларусиядан болсын, әр вагонның өзінің нөмірі бар, нөмірі бар. Сол нөмір мысалы шығатын станциясы бар, аппарат станциясы бар. Сол станциядағы адамдардың келісімсіз олар ешнәрсе істей алмайды. Сондықтан не қолма қол ақша бере ме екен, жаңағы не басқа схемасымен, бұл жерде тек қана коррупциялық схеманы жойылмаса бұл әлі бола береді. Енді сөзіңіз аузыңызда, дәл осы орайда бізде Алматыдағы студиядан Кемелхан Смағұлұлы қосылып отыр, Қазақтай кәсіпкерлер қауымдастығының президенті. Армысыз Кемелхан Смағұлұлы, бағана студияға кірместен бұрын өзіңізбен ақылдасқанбыз, сонымен Қытай тарапынан талаптарын тым күшейіп жатқанын айтқан едіңіз, сол туралы тарқатып айтсаңыз. Мәселе Қытай жағынан талап күшейген емес, ал олардың мынау Қазақстан өнімдерін өздерінің белгілеген таңдаған өңірлерден алуын. Мысалы, бидай өнімдеріне келетін болсақ, Қазақстанның бидайын Қытайға тек қана үш өңірден сатуға ғана рұқсат бар. Ол солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола, Қостанай облыстары. Сонымен қатар, Қытайға бір тауар жеткізу үшін, яғни астық өнімін айттыңыз, олар біздің жерде нақты бір тексерістен өтеді екен. Яғни Қытайдың зауыты арқылы. Тексеріс емес, мынау сол айталған өңірлерден басқа өңірден бидай кетпеу үшін CCIC деген компания ашылған. Сол компанияның өкілдері бидайды Қытайға жіберер кезде қай елеватырдан, қай өңірден артылып жатқанын олар қадағалайды. Және де соған қосымша бір құжат береді. Ол онсыз да жаңағы бидайды экспортқа шығаруға құжаттар жеткілікті. Бұл мекеме, бұл ол да тағы қосымша сол бір қағаз беру үшін ғана ашылған. Ол өзінің кезегінде, әлбетте ол тегін берілмейді, оның да шығыны бар. Оның кейін олардың өкілдерін келіп кеткенін күту керек, оған уақыт жоғалады. Онсыз да өзі оңай еместілікке қосымша қиыншылық тудырады.
Енді алдағы уақытта бұл мәселелер шешімін табады деген ойдамыз. Кемелхан Смағұлұлы студияға келіп сұхбат бергеніңізге алғыс айтамын. Енді Уәлихан мырза, осы орайда қысқа нұсқа айтайық уақытыңызға. Мысалы, мына Иран мемлекеті, олар мысалы Қазақстаннан жылына 6 миллион бидай сатып алуға дайын. Бірақ сол бидайды мысалы Өзбекстан мен Түркістан арқылы Серах деген портқа, темір жол станцияға апару керек. Көрдіңіз бе, Түркменияның тарифтері бар. Өзбекстан тарифтері бар. Осы бәрі қосқанда, біздің бидайымыз Иранға барған кезде уже негізі бағасы көтеріліп, оларға ондай тиімсіз баға болып барады. Ал жалпы негізі олар 6 миллион бидай сатып алуға даяр. 6 миллион тонна. Бірақ осындай жағдайдан кейін? Осындай жағдайдан кейін, темір жолдың тарифтері шешілмегеннен кейін, біздің кәсіпкерлерге апаруға тиімсіз болып тұр. Түсінікті, уақытыңызға байланысты сұхбатты аяқтауға мәжбүрміз. Естеріңізге салайын, мен сұрақтарыма жауап берген экономист Уәлихан Қайсар. Осы орайда редакторлардың айтуы бойынша эксклюзивті ақпарат келіп түсті. Қытайдан Қазақстан арқылы өтіп, Еуроодақ елдеріне тасымалданатын вагондардағы ұрлық жасау механизмі анықталды. Мұндай эксклюзивті ақпаратты Ішкі істер министрлігі таратып отыр. Анықталғандай, Шығыс Қазақстан, Алматы облысы аумағынан өтетін жүк вагондарындағы заттар ұрланып келген. Сондай-ақ қылмыскерлер қандай заттар тасымалданып жатқаны туралы ақпаратты алып отырған. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Негізгі тақырыбымызға тұздық болсын, еліміздің нарығында жаңа жүк тасымалдау қызметі пайда болды. Go Cargo деп аталатын онлайн қосымшаға тіркелген жүргізушілер тексерулерден өтіп, барлық құжаттары да бар. Маркетингтік зерттеулердің нәтижесіне сәйкес, мұндай қызметке елімізде сұраныс жоғары. Түрлі жүктерді тасымалдау қажеттілігі туындаған кезде азаматтар қайда жүгінерін білмей жатады. Сондай-ақ делдалдар арқылы қызмет көрсететін жүк тасымалдаушылар қымбат. Жаңа мобильді қосымша осы мәселелерді жоюға арналған. Ол арқылы жүргізушілерге тікелей тапсырыс беріп, оның қызмет ақысын белгілеп, жүктің қауіпсіздігін бақылап отыруға болады.